Енді спорт ақпараттары. Шымкентте Қазақстанға еңбегі сіңген спортшы әрі бапкер Әбдісалан Нұрмахановты еске алуға арналған бокстан халықаралық турнир басталды. Осымен 22-ші рет ұйымдастырылып отырған додаға ел спортшыларымен қатар Өзбекстан, Тәжікстан, Моңғолстан және Қырғызстанның белді былғары қолғап шеберлері қатысты. Қазақстан Республикасының және байырғы КСРО-ның еңбегі сіңген спорт шебері. Бапкері Әбдісалан Нұрмаханов өзінің спорт саласындағы еңбек жолын өткен ғасырдың 50-ші жылдары бастаған. Қазақстан спортшыларының арасында тұңғыш еңбегі сіңген спорт шебері. Азия, Африка, Латын Америкасының чемпионы атанған. Ол барлық кездесуін нокаутпен аяқтаған. Боксшы 239 кездесу өткізіп, соның ішінде 222-сінде жеңіске жеткен. Алдымызда үлкен жарыстар бар. Жаңағы шет мемлекеттерде халықаралық турнир. Соларға іріктеліп жатыр осы балдар. Қазір солардың барлығы жеңімпаз болса, енді ары қарай шет мемлекеттерде жарыстарға жолдар ашылады. Қазір мықты-мықты боксшылар келіп, жүйелер бәсекелесіп жатыр. Халықаралық деңгейдегі байрақты бәсекеде 150-ге жуық боксшы бас жүлде үшін таласқа түспек. Медальдар 10 салмақ санатында сарапқа салынады. Алғаш болып шаршы алаңның шаңын қаққан Өзбекстан спортшысы Мехрач Мавланов пен алматылық Ерғали Дәулетбайдың кездесуі тартысты аяқталды. Қарсыласын ой сұрата ұтқан жерлесіміздің мерейі үстем болды. Кілең мықтылар қолғап түйістірген турнирге төрелге төшілердің қатарында Бейжің Олимпиадасы және Азия ойындарының чемпионы Бақыт Сәрсекбаев та бар. Жарыс үш күнге созылып, сәрсенбі күні ептілер анықталатын болады. Гүлсанат Қалмырзағызы, Ерлан Тұралиев, Садыр Абдуманап, оңтүстік ақпарат.